Елімізде жемқорлық өткен жылмен салыстырғанда 25%-ға өсті. Бармақ басты, көз қысты әрекет әсіресе ішкі істер органдары мен мемлекеттік қызметшілердің арасында кеңінен өріс алып кеткен. Құзырлы органдар мемлекет қазынасына қол сұғушы да, заңсыз сыйақы беруші де азаймай тұрғанын мәлімдеді. Әріптесім Бекзат Аманов толықтырады. Жемқорлыққа елдің еті үйренді десек болады. Биылдың өзінде құқықтың құлына айналған 345 қылмыскер сотталды. Барлығы да қолындағы қаржысын, басындағы билігін асыра пайдаланып, мәселені мәмілемен шешкісі келгендер. Жыл басынан бері елімізде барлығы 1409 сыбайлас жемқорлық қылмысы тіркелді. Бұл көрсеткіш әсіресе ірі қалаларда белең алған. Мәселен, жемқорлықтың ең жоғарғы деңгейі Қарағанды облысында. Дәлірек айтсақ, елдегі көрсеткіштің 13%-ын осы өңір құрап отыр. Ал Алматы облысы 8%, Түркістан 7% еншіледі. Ірі мегаполистерде де ахуал ушыққан. Алматы, Нұр-Сұлтан және Шымкент қалаларының көрсеткіштері шамалас. Әрқайсысына 7%-дан тиесілі. Аларнаның адал жолмен тапқан адамға сенімнің күшейетіні айтпаса да түсінікті. Дамыған мемлекеттерде параға қатысы барларды қоғам қабылдамайды. Бір рет шалыс бассаң жеткілікті, сын мен міннен әрі көтерілуі мүмкін емес. Сарапшы Марат Бәшімовтің пікірінше дәл осындай түсінік бізге де керек. Сонымен қатар заңда күшейтуді қажет етіп тұр. Жемқорлықпен айланысқан кісі ол имандылыққа сәйкес келмейді деп қоғамын итеру керек. Мысалы, сен ұсталдың ба, бітті, ертең сенің отбасыңа, балаларыңа ол бәрі тиеді ғой. Пара деген ол ұлттық қауіпсіздік. Ұлттық қауіпсіздік мәселе деген, сен ұрласаң, сен біреудің теңдігін, әділеттігін бұзып отырсың. Қатал жаза, өйткені біз әбден демократияға кетіп қалғаннан кейін парақорлықпен алысқандарды көп отырғызбаймыз. Тіпті оларды көрсетіп, бірақ қатал жазасына тарту керек деген сол өз сұрақтар туып тұрады. Жемқорлыққа белшеден батқан саланың бірі білім. Ел аузында мектеп қабырғасындағы жұмысқа әрекеттер жайлы түрлі әңгімелер өріп жүр. Елордадағы білім ордасының директоры Аятжан Ахметжанұлының айтуынша, пара ұсынып заңсыз әрекетке итермелеу өзінің тәжірибесінде де жиі кездеседі. Көп жалпы қонаққа шақырғысы келетін, әртүрлі ұсыныстар тастайтын, рахметіңді бізде сөйтіп басталады ғой, рахметіңді айтайыншы деп. Айтамыз ғой рахметіңді. Бұл жерде бір қатаң бір ғана дүние деп ойлаймын, заң. Нақты жемқорлықпен істі болғандарға қатаң заң керек. Ол мәңгілік мемлекеттік қызметке жолай алмайтындай 200 мың теңге алған адам өмір бойы қайыртылып кететін деңгейге. Ресми дерекке сүйенсек, ұсталғандардың 28%-ы параны алса, 27%-ы заңсыз сыйақы ұсынғандар. Ал алаяқтықпен қамалғандардың көрсеткіші 17%-ы құрайды. Жемқорлықпен күресу үшін Қазақстан биыл Еуропа кеңесі жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бойынша мемлекеттер тобына қосылды. Яғни аталмыш ұйымның негізгі ұстанымдарын қолданып, әлемнің 50-ден аса мемлекетімен ақпарат алмасуға мүмкіндік туды. Сонымен қатар енді лауазымды тұлғаларды тағайындаған кезде жемқорлыққа қатысты анықтамасы талап етіледі. Бекзат Аманов, Әубәкір Самат, хабар 24.